Новым дардахтагайн MFC 3-чи турнирның 10-чи жуптагы жонглерді таныстырды. Уважаемые дамы и господа, представляем вам бойцов из 10-й пары. Это Мерген Файтинг Чемпионшип 3. Руслан Мамадов, Азербайджан. Сабит Жусупов, Казахстан. Бойца в синем углу октагона. Ему 29 лет. Он представляет Real Fight Promotions и Uğur Fight Club. Он является чемпионом мира по ММА среди любителей, а также чемпион Азербайджана по ушу сэнда. Он представляет Баку, Азербайджан. Руслан Wild Monster Мамадов. Алдында құрметті ханымдар мен мырзалар, октагонның қызыл бұрышындағы жонгерді таныстырып өтейін. Ол Нұр-Сұлтан қаласының тумасы, МДТ клубының өкілі, Панкратионнан екі дүркін әлем чемпионы. Қошеметтен қарсаңыздар, Сабит Лаки Жусупов, Қазақстан. Рефери Ахлев Аскервайова. Ахлев Аскервайова, последний. Первый раунд, раунд 1. Установки перед поединком были уже объявлены бойцам. Все внимание на экран, первый раунд. Занимается центр октагона Сабит Жусупов. Как обычно, легок на ногах. Перемещается. Ищет возможности для атаки. Первый джеб в корпус. Кстати, Мамадов уже успел пробить лоб-кик. Мидл-кик в прыжке. И шея осталась в захвате. После проведенного тейкдауна, но сразу же занял позицию бокового контроля. Кстати, в углу Сабита Руслан Кимжан подсказывает, что нужно именно делать. И, по всей видимости, это помогает ему. Кстати, плечом сейчас давит на шею своего оппонента Сабит. Как долго сможет удерживать в захвате Мамадов? Да, можно сказать, что уже захват не такой плотный. Полторы минуты позади. Попытается встать, но Сабит удержит своего оппонента в партере. Удерживает только лишь одной рукой своего оппонента Мамадов. Да, здесь, конечно же, уже опасности абсолютно никакой нет. Будет улучшать позицию свою Сабит, либо же пытается забрать спину. Близок к тому, чтобы вырваться из захвата. Да, ну, удерживает эту шею, не отпускает абсолютно. Боец из Азербайджана. Да,
Бегду необходимо вытащить голову. Значит, дальше здесь смысла нет оставаться, скажем так. 2 минуты остались до окончания первого раунда. Крупным планом, кстати, показывает сейчас Руслана Мамадова. Гард оказывается своего оппонента, вырывается из захвата. Здесь, конечно же, также нужно быть очень внимательным. И атакует ногу снизу. 90 секунд до окончания первого раунда. Правая нога осталась в захвате, но никак не атакует эту ногу, просто лишь удерживает. Руслан Мамадов. Здесь, конечно же, есть опасность, но пока не серьезная. Сейчас Мамадов снизу готовит что-то. Первый раунд, казалось бы, да? Но тем не менее. Двадцать секунд до окончания первого раунда. Все это время в партере провели бойцы. Что-то еще также снизу пытается сделать Мамадов. И первый раунд заканчивается. За эти три поединка, которые Сабит успел провести буквально в течение месяца, это второй раунд, между прочим. До этого все бои заканчивались первым. Ваш раунд толықтай грэплингте өтті, және Мамадовтың жалпы жақсы күресетін білем, тәсіресе дәл осылай қылқындыру әдістерін жақсы жасайды, бірталай жеңістер де бар дәл осы әдістің арқасында. Тіпті Ташкентке барып бір кішігірім сенсация жасап көрген, осындай қылқындыру әдісі арқылы өте салқынғанды тәжірибелі жігіттердің бірі. Сәбит Жүсіпке оңай емес бұл жекпе-жек, барлығын көріп отырмыз. Екінші раунд. Жалпы екі спортшы да 61.2 келі салмақты өнер көрсетеді, бірақ шынымен де ринг анонсер айтып кеткендей, небәрі 20 күннің ішінде үшінші жекпе-жек өткізгелі отыр. Бұған дейін екеуінде жеңіске жеткен, міне бүгін қатарынан үшіншісінде де жеңіске жету әбден мүмкін. Бірден тейкдаун жасап көрмекші болды, бірақ Мамадов клинште өзін өте жақсы деп бірден октагонға сырып үлгерді. Жалпы Сабит көп күресе бермейді жекпе-жектерінде, бірақ бұл жерде Мамадов мәжбүрлеген сияқты. Клинч өте ұтымды позиция, қолдары қарсыласының қолтығының астында. Бұл жерден қарсыласының барлық сәрекеттерін қадағалауға үлкен мүмкіншілік бар. Аяқтан шауып құлатады ма? Өзі қарымта әдіске шығып қала жаздады. Гард. Граунд энд паунд, соққы жаудыру керек, бірақ әзірше Сабит асығар емес. Егер бұлай жалғастыра беретін болса, онда рефери де аяққа тұрғызады. Бұны түсінген Жүсіп бірден белсенді жұдырықтаса бастады.
Әзірше барлығын дұрыс жасап отыр, қарсыласын қолдарын байлауға тырысатын болады. Бұл жерден қолдарына ерік беруге болмайды, және Мамадовтың аяқтарында қарап отыру керек, анда-санда аяқпен қоқындыру әдістерінде жақсы жасай алады. Арғылас шекпе-жекке жалпы ұшусанда кикбоксингпен келгені қарамастан, өзіңіз көріп отырғандай, жердегі күресте, арқада жатып күресуде өзіне өте жақсы сезінеді. Иә, жекпе-жектің қарқыны біраз төмендеп кетті. Сәбитті бұндай мәнерде жиі көре білмейміз шыны керек. Бірақ бұған да бір себеп бар шығар. Қалай дегенмен үшінші жекпе-жек, небәрі үш аптаның ішінде, сондықтан Гартанел өтуге тырысатын болады. Иә, бір аяқты қысып алды, қарсыласының аяқтарын айналып өтуге жақын, және Мамадовтың сол жақ көзінде жарақат бар екен. Қай жерінде дәлірек әзірше көру қиын. Сайт контрол позициясы бар, сол жақ ұстан ұстаған, оң жақ ұстан ұстаған екен, және тіпті бұл маунт қарсыласының үстіне шығып үлгерді. Бэк маунт классикалық сондай бір қателіктердің бірі деуге болатын шығар. Мамадов қарсылас үстінде отырғанын көріп бірден бұрыла бастаған сәтте Жусупов қазір міне қарсыласының арқасына шығып кетті. Өте жақсы, әзірше толықтай барлығын Сәби Жусупов қадағалап отыр, қылқындыру әдісін жасап көреді бұл жерден. Иә, әзірше назарын соққыға аударып отырсатын болады қарсыласының. Міне, қолды мойынға салды Сәби Жусупов. Міне, тағы да қылқындыру әдісін жасауға тырысатын болады. Әзірше уақыт бар. Иә, Мамадов берілді. Құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жекте екінші раундтың үшінші минуты мен 24 секундында қылқындыру әдісімен жеңіске жеткен Сәбит Лаки Жусупов, Қазақстан!